Тапшылық басталды. Амалдың жоқтығынан халық қымбат көмірге таласуға мәжбүр. Қызылорда қаласында тұрғындар қақаған қыстың қақ ортасында көмір таппай әлекке түсіп жүр. Өйткені вагондап келген қатты отын көпшілікке жетпей, әп-сәтте таусылып қалып жатыр. Ал соның кесірінен жұрт бірнеше күн бойына сарылып, кезегімізді күтеміз дейді. Тіпті көмір тапшылығын айтпағанда, биыл оның бағасының да аспандап кеткендігі ашуларына тиеді. Ел ішінде сұранысқа ие Шұбаркөл көмірі қаладағы дәл осы қоймаға келінеді. Мұнда бүгін таңата бірнеше вагон қатты отын жеткізілген. Алайда тұрғындар таласып алып дем арасында таусылып қалыпты. Тіпті алыс елді мекендерден келгендердің көбі сатып алып үлгермеген. Сондықтан қақаған қыста тағы бірнеше күн қоймалардың алдын торуылдауға мәжбүрміз дейді көпшілік. Осы ауылдың тұрғыны Рүстем Шахиев, көмір жоқ, барып көріп келе жатырмыз ғой. 3 күн болды, менің келіп жатқаныма таусылып қалды дейді. Ол аздай көмір бағасы биыл тіпті қымбаттап кеткен дейді тұрғындар. Мәселен, былтыр 14 мың теңгеден сатылған Шұбаркөл көмірінің 1 тоннасы биыл 17 мың теңгеге көтерілген. Ал оны қала іргесіне жеткізіп беретін жүк көліктеріне тағы 15 мың теңге төленеді. Алыс ауылдарға да жеткізу құны одан да қымбат дейді.